Бүгінгі саяси науқанға солтүстік Қазақстан облысындағы барлық ауыл аймақтар белсенді қатысып жатыр. Қазір бізбен Қызылжар ауданына қарасты Якорь ауылынан тікелей байланысқа шыққан Самат Қайырденұлынан ауылдықтардың әужайын сұрап білейік. Самат, қайырлы күн. Елді мекенде сайлау қалай өтіп жатыр? Өзіңіз ақпаратыңызбен бөліссеңіз. Қайырлы күн, жансая, армағайын. Я, Якорь ауылында, елді мекенде сайлау асқан ұйымшылдықпен, береке бірлікпен өтіп жатыр. Қазір біз Якорь ауылында тұрмыз. Мұнда 2000-ға жуық халық бар. Олардың 1445-і сайлауға қатысуға құқылы. Тағы 56 азамат осы бір маңызды науқанға алғаш рет қатысатын болады. Онымен қоса 14 азамат, яғни мүмкіндігі шектеулі жандар үйлерінде дауыс береді деп шешілген екен. Жалпы айта кету қажет, ауыл тұрғындары өте белсенді. Таң сәрісімен малдарын өріске шығарып, учаскелерге ағылып жатыр. Олардың қатарында қариялар да, жастар да бар. Ең бастысы, тұрғындар іргеде сайлау өтіп жатқанда үйде көсіліп жата алмадық дейді. Олай болса, қазір міне тұрғындардың пікірін сұрап білсек. Аға, ассалому алейкум. Жалпы бүгінгі сайлауға келіп атсыз, көңіл күйіңіз қандай? Көңіл күйіміз жақсы. Бүгін міне Қазақстанның болашағын өз дауысымызды беруге келіп отырмыз. Дауыс беріліп жатыр, міне өлең айтылып жатыр. Және де бүгін жерлесіміз Геннадий Головкин Қазақстанымызды бүкіл әлемге таныстырып жатыр. Сол Қазақстан жасай берсін. Алға Қазақстан! Бұл жалғы мерекенің үстіне мереке болып отыр ғой, жеңіс. Иә, жеңіс мерекенің үстіне мереке ғой енді. Бүкіл әлемге танытып отыр ғой. Қаншалықты өзіңіз осы Геннадий Головкиннің жекпе-жектерін көріп тұрасыз? Енді соңғы жекпе-жекте кішкене Қазақстанымыз нетіп қалдық енді. Сол жекпе-жегін енді қайтадан көтеріп жатыр, алып жатыр. Сол бүкіл жеңістерін қайтарып, өзіне қайтарып алсын деген ойдамыз бәріміз. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы айта кетейін, ауылдағы сайлау нағыз мереке деп айтуға болады. Өйткені учаскелердің алдында жергілікті көркем өнерпаздар жанды дауыста концерттік бағдарлама ұйымдастырған, және бұл кешке дейін жалғасатын болады. Сөз соңында бір-екі ақпар. Бүгінгі күні, дәл осы күні солтүстік Қазақстан облысында 663 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Олардың 93-і Петропавл қаласында болса, қалғандары аудан, ауылды жерлерде орналасқан. Мендегі бар ақпарат осы. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Самат, ауыл тұрғындарының көңілге жақсы сияқты. Алдағы уақыттарда өздеріңізден жағымды жаңалық күтетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Солтүстік Қазақстан облысынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Самат Қайырденұлы.